Қазақстан халық партиясы Қызылорда облыстық филиалында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жолдауы талқыланды. Партия президенттің саяси жүйені реформалауға бағытталған барлық бастамасын толық қолдап отыр. Парламенттік саяси партия ретінде олар конституцияға бірқатар түзетулер енгізу керек деп есептейді. Қазақстан халық партиясының мүшелері елде партиялық бәсекелестікті күшейту керек дейді. Оған толықтай мүмкіндік бар. Айтуларынша президенттің саяси партиялар тіркеу шегін 4 есеге дейін азайту, суперпрезиденттік республикадан парламенттік республикаға көшу, мәжілістің 70% пропорционалды, 30% мажоритарлық негізде құру туралы бастамасы осының дәлелі. Қазақстан халық партиясы парламенттік саяси партия ретінде конституцияға түзетулер енгізу қажет деп санайды. Бірінші бастамамыз бұл жер, оның қойнауы, байлығы Қазақстан халқына тиесілі болу тиіс. Мемлекет ерлер жасын 63 жастан, әйелдер жасын 58 жастан бастап зейнетке шығу белгілігі тиіс. Мемлекет жыл сайын зейнетақыны, шәкіртақыны және әлеуметтік жәрдемақыны өткен жылдың инфляциядан жоғары деңгейде индекстеуге байланысты. Яғни мемлекеттік кірістерді қысқартуды немесе мемлекеттік шығыстарды ұлғайту жан жобаларын енгізу кезінде үкіметтің оң қорытындысы болу туралы норманы алып тасталу керек.